Қазақстан мен Мажарстан ірі инвестициялық жобаларды іске асырмақ. Бүгін Нұрсұлтанға Венгрияның премьер-министрі Виктор Орбан келді. Мәртебелі қонақты Ақордада Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев қарсы алды. Кездесуде екі ел арасындағы саяси, экономикалық, мәдени байланыстарды нығайта түсу мәселелері талқыланды. Биыл Қазақстан мен Мажарстанның стратегиялық серіктес болғанына 5 жыл толды. Венгрия Шығыс Еуропадағы біздің ең жақын серіктесіміз. Өткен жылы арадағы сауда-саттық 139 миллион доллардан асты. Азамат Алдоңғаров тарқатып айтсын. Виктор Орбан Қазақтың қонақжайлығымен жақсы таныс. Венгрияның премьер-министрі лауазымында Қазақстанға үшінші мәрте келіп отырған саясаткер соңғы сапарында Еуропа елдерінде өзімді бөтен сезінемін. Ал Қазақстанға келсем өз үйімде жүргендей боламын деп ағынан жарылған. Қазақты туыспыз деп жақын тартатын азаматты Ақорда бүгін сән салтанатымен қарсы алды. Көк туға тағзым етіп президент пен премьер біраз сөйлесті. Биыл Қазақстан мен Мажарстанның стратегиялық серіктес болғанына 5 жыл толды. Венгрия Шығыс Еуропадағы біздің ең жақын серіктесіміз. Өткен жылы арадағы сауда-саттық 139 миллион доллардан асты. Десе де мүмкіндіктерді ескерсек, бұл тым аз көрсеткіш. Мәселен, жыл бұрын алыс-берісіміз 156 миллионнан асатын. Кемуді ескеріп, Виктор Орбан олқылықтың орнын толтыруға арнайы келсе керек. Біз Мажарстанды орталық және шығыс Еуропа аймағындағы, сондай ақ Еуропа одақ аясындағы негізгі әріптесіміз деп санаймыз. Елдерімізді саяси және экономикалық мүдделерімізбен қатар халықтарымыздың ортақ тарихи тамыры біріктіретінін айрықша ризашылықпен атап өтемін. Тарихи тамыр қыпшақтардан бастау алады. Венгрияда 100 мыңнан астам мажар қыпшағы бар. Ал ол одақтың құрметті лидері біздің тұңғыш президентіміз елбасы Нұрсұлтан Назарбаев екенін біреу білсе, біреу білмейді. Екі ел арасындағы тығыз байланыстың тағы бір белгісі Будапешт орталығында Астана деген көше бар. Бұл өзара байланыстардың дамуына орасан зор үлес қосқан елбасының ерен еңбегінің кеңінен мойындалғанын көрсетеді. Бүгін біз Мажарстандың премьер-министрі Виктор Орбанмен өзара іс-қимылдардың саяси, сауда-экономикалық және мәдени-гуманитарлық салаларындағы басым бағыттарды белгіледік. Венгрия премьерінің бұл ресми сапары Тоқаевпен жақын танысумен қатар бизнеске қатысты көп сұрақтың басын ашып алуға бағытталған. Ресми Будапешт Қазақстанның табиғи таза өнімдерін импорттауға мүдделі. Қазір Ақтөбе, Жамбыл облыстарында қазақ-мажар бірлескен кәсіпорындары ауыл шаруашылығы саласында нәтижелі жұмыс істеп жатыр. Тағы бір сүт зауытының құрылысы басталып кетті. Еуропадағы Венгрияның Азиядағы Қазақстанға ден қоюының өз себептері бар. Азия мен шығыс үздіксіз дамып келеді, ал біз батыста осы дамуға қалай ілесуге болады деп бас қатырып отырмыз. Бұл мүлдем жаңа үрдіс. Және осы жағдайда әр ұлт өз орнын айқындап алу керек. Осы бағытта Венгрия шығыстағы, оның ішінде Орталық Азиядағы тарихи байланыстарын жандандыруға мүдделі. Біздің туыстығымызды ескере отырып, экономикалық, дипломатиялық серіктестігіміздің мәдени негізі бар деуге болады. Қазақстандық студенттер үшін жетекші оқу орындарынан 250 грант берген Венгрия жастар екі ел арасындағы достық елшілері болады деп сенеді. Жалпы Орбанның бұл ресми сапарын үлкен инвестициялық форумға қолайлы жағдай жасаудың талпынысы десе болады. Арадағы сауда-саттыққа қан жүгіртетін негізгі келісімдер де сол форумда жасалуы тиіс. Виктор Орбанның ресми сапары осымен аяқталғанмен Венгриядан келген үлкен делегация Қазақстанда әлі бірнеше күн күдіреді. Себебі 29-30 сәуір күндері Нұрсұлтан қаласында Қазақ-Венгер стратегиялық кеңесінің үшінші отырысы өтеді. Оған Мажарстанның 100 ірі кәсіпкері келеді деп күтілуде. Бұл туралы уағдаластық өткен жылы Будапештте жасалған сәтін салса, Қазаққа туыспыз деп бауыр бұрып тұратын Мажарстанды біздің елмен ортақ инвестициялық жобалары одан әрі жақындата түсуі тиіс. Азамат Алдоңғаров, Айдос Меделбеков, президент телерадио кешенінің көмегімен қорытынды жаңалықтар.